Петропавлдың дәл ортасындағы самовар дәмханасы отқа оранды. Оқиға кеше кешкі сағат 8-дер шамасында болған. Өрт алдымен дәмхананың шатырынан басталып, шамамен 400 шаршы метр аумақты шарпыған. Абырой болғанда адамдардың барлығы дер уақытында шығарылып, ешкім жапа шеккен жоқ. Жалынды ауыздықтауға 11 арнайы техникамен 40 адам жұмылдырылды. Мамандардың айтуынша, ғимараттың ішіне айтарлықтай зақым келген жоқ. Сондай-ақ газ баллондарынан да келер қауіп жоқ. Өрт сөндіру бөліміне Мир көшесінде ғимараттың өртеніп жатқаны туралы қоңырау сағат 20:07-де келіп түсті. Біз келгенше адамдар дәмхананың ішінен шығарылған екен. Жараланған өлгендер жоқ. Үш барлау тобы кірді. Ішінде жарылыстан қауіп жоқ. Тек шатырғаны лапылдап жанған. Өртті тоқтаттық. Қазір тек шатырды ашып, ішіне су құю жұмыстары жүргізіліп жатыр.